Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ақжайық арнасында ғибарат бағдарламасы. Бүгінгі ғибарат қарқау отқан тақырып, дін және дәстүр сабақтастығы деген тақырыптың төңірегінде әңгіме боламыз. Бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық орталық мешітінің наиб имамы Убайып Наурыз Ибатұлы. Наурыз мырза, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді бұл тақырып бірнеше рет қозғалған тақырып, және қай кезде де өзінің өзектілігін жоғалтпайды деп ойлаймын. Осы біз ислам дінін қабылдағаннан бері қаншама ғасыр өтті. Біздің ата-бабамыздың салт-дәстүрі осы дінмен қайнасып, дінмен араласып, тіпті сол салт-дәстүр кейбір біздің мақал мәтелдеріміздің бәрі осы хадис аяттардан алып шығып жатады. Осы жалпы діннің, дәстүрдің діндегі орны қалай осы? Алдымен аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Келген мына 2023 жыл бізге береке алып келсін, осы жылы бізге табыстар, жұмыстарымыз жемісті болсын, еліміз тыныш болсын деп бастайын. Енді жалпы дәстүрдің орны ерекше дінімізде. Жалпы дәстүрді былай ашып қарайтын болсақ, кезеген дәстүр біздің өзіміздің адамды тәрбиелікке, жаңағыдай өмірлік, қалай өмір сүру жүйесін, сонымен қоса үлкенді сыйлау, көптеген мәселе қамтиды. Осының бәрі дінде де қамтылады. Сол үшін де біз айтамыз, дәстүр мен дін сабақтасады деп. Енді дәстүр ол дейтін жалпы әрбір халықта бар. Мысалы, Дағыстан халқының өзінің дәстүрі бар, басқа Өзбекстан халқының, өзбектердің өзінің дәстүрі бар деген сияқты әр халықтың өзінің дәстүрі бар. Енді қазақ халқының да өзіндік бір дәстүрі бар. Алайда басқа елдің дәстүрлеріне қарасақ, көп елдің, біздің қазақ елі ислам дінімен сабақтасады. Сол үшін де біздер ислам діні біздің дәстүрімізбен сабақтасады деп сөйтіп әрқашан айтып жүреміз уағыз насихаттар. Енді қазіргі кезде мына дәстүрлемесі діни ағым дейді ғой, олардың ең бірінші соққы беретін жері осы біздің дәстүрімізге. Біздің дәстүрімізді кемсітіп, ол дұрыс емес, ойдан шығарылған нәрсе деп мына тарихты білмегендігін көрсетеді. Алайда біздің дәстүріміз соншалықты дінмен ұштасқан, кез келген мақал мәтелді, кез келген нәрсені қарайтын болсақ, оның өзі үлкен бір хадис нелеріне, бір мақалға көптеген бір үлкен бір тақырыпта мақала жазуға, немесе бір мақалға төңірегінде бір кітап жазуға болатындай сондай бір мақалдарымыз бар. Алайда біздің мына жастарымыз көп мына тарихты дұрыс білмегендіктен, біздің дәстүрімізді дұрыс тереңірек ұғынбағандықтан осылай дәстүрге қарсы шығып, тіпті жаңа қарапайым бет сипау болсын, Құран оқу болсын, үйде Құран бағышталу болсын, осының бәріне қарсы шығып дін етіп, дінді сондай бір дәстүрге қарсы нәрсе деп түсіндіріп жар. Алайда діннің өзінде де дәстүрмен үкім шығарылған уақыттар бар. Мысалы, кейбір біздің ханафи мазхабында шаян жеу харам дейді ғой. Алайда мына судың төңірегінде балықтан басқа жейтін нәрсесі жоқ жерлерде шаян жеу ол харам несіне жатпайды. Себебі оларда басқа жейтін нәрсе жоқ одан. Сол үшін сондай бір сол жердегі ғұрыпқа қарап сөйтіп үкім шығарады. Сол сияқты мына сауда мәселесінде де ғұрыпқа қарап үкім шығарады. Сол үшін де айтқан мына ханафи мазхабында жеті нәрсеге қарап үкім шығарылады екен. Құран, сүннет, сахабалардың сүннеті, және де ижмақ, истихсан, ал ең соңғысы ғұрып дейді. Демек ғұрыпқа да қарап үкім шығарады. Демек біздің айтып жүрген жастарымыздың ғұрып дейтін ол жаңашыл, бедғат деп айтып жатады ғой. Ал шариғатты терең зерттеген адам бірден біледі. Ғұрыпқа қарап үкімді де шығаруға болады екен. Сауда саттықта көбіне әсіресе. Қазіргі кезде шетелден көлік айдап келіп жатыр ғой жастарымыз. Дубайдан. Сол кезде көлігіңіз қанша десе 10 мың дейді. 10 мың дегенде біз түсінбейміз оны, 10 мың теңге деп. Доллар деп түсінеміз ғой. Демек соған қарап сауда саттықта 10 мың десе соның өзі жеткілікті сауда жүргізуге. Оны доллар деп айту керек емес. Ғұрыпта уже белгілі ол доллар екенін деген сияқты. Осы ғұрыпқа қарап кейбір шариғи үкімдер шығарылады екен. Демек дін мен ғұрыптың сабақтастыруы ол негізі мүмкін нәрсе, және де ол болады. Біздің қазіргі кезде жастардың айтып жүргені ол дәстүр деген негізі ол жаңашыл, шариғат пен дәстүр ол мүлдем бөлек нәрсе деп айтып жүрген ол
мүлдем қате нәрсе. Ол жас жігіттің діннен ешқандай хабар жоқ екенін көрсетеді. Егер ол дәстүрге қарсы шығып, ғұрыпқа қарсы шығып жүрсе, демек ол жас әлі діннен хабар жоқ деген сөз. Ал біздер мысалы Нұр Мүбаракта оқыдық, бірінші курсқа түскен кезде ең бірінші өтетін нәрсеміз фиқ мәселесі, соның ішінде мұғамәлат және соның ішінде осы ғұрыпты өткізеді. Себебі ғұрыпты өтпей адам шариғаттан да үкім шығару жағынан да жаңағыдай өте қиын болады. Сол үшін де мына ғұрыпты білу тұрғылықты жердің. Біз Қазақстан бір ел болғанмен 4 облысқа бөлінеді. 4 облысында ғұрып әртүрлі. Мұн жақта жүріп жүрген ғұрыптарды ертең ана жаққа барғанда басқа, оңтүстікке барғанда мүлдем өзгеше ғұрыптар. Сол сияқты жергілікті жерге қарай ғұрып өзгеріп, кейбір шариғи үкімдер өзгеріп тұрады. Сол үшін де мына кейбір имамдар бір облысқа барып сыймай жүреді ғой. Сыймай жана жамағатпен тілін табылмай. Осы айналып келгенде осы ғұрыпқа келіп тіреледі. Жана ғұрпын ол ескермеген қарсы шыққан, сол жерде ақсақалдар оған қарсы шығып, сөйтіп ауыз біршілік болмай білініп жатады. Алайда мына білімі бар, жетік меңгерген, ғұрып не екенін білетін имамдар олар кез келген жерге барып сыйысып кете береді. Себебі олар біледі, әр елдің өзінің ғұрпы бар. Ол жерде ең басты шариғатқа қарсы шықпаса болды деген сияқты үкімдер. Сол үшін де осы ғұрып деген нәрсе дәстүріміз, ол дінмен әрқашан сабақтасып келетін нәрсе. Тереңірек меңгеру керек сол. Өте орынды айтасыз. Көпшілігі, мен ойлаймын, біздің діндар жамаат көпшілігі мына дәстүрдің дінге қайшы емес екенін түсінеді енді. Енді санаулы жаңа өзіңіз айтқандай кейбір радикалды бағыт ұстанатын топтар осы біздің дәстүрімізді жоққа шығарып, біз тек қана осы дінмен жүруіміз керек, тіпті олар осы мазхабты да жоққа шығарып жатады. Осы бір нәрсені жоққа шығару арқылы олар басқа елдің дәстүрін, басқа елдің ғұрпын ұстанып кетіп жатпай ма? Мысалы, бір жамағаттарды қарасаңыз, ол шариғатты ораңдатқанмен үстіне өзін жүріс-тұрысын қарасаңыз, бір белгілі бейне бір Пакистанның адамның өкілі, болмаса Индияның адамның өкілі сияқты болып қалады. Кейбіреулер бір жаңағыдай араб түбегінің адамы сияқты өзі қазақ болып тұрғанмен жүріс-тұрысы жалпы дінді ораңдатқанмен өзі байқамаған күйде сол елдің дәстүрін, мәдениетін, жүріс-тұрысын қабылдап қоймай ма жалпы? Жалпы Құранда да айтады, мен әрбір ұлтты ұлт етіп жараттым бір-бірлерін тану үшін дейді. Аллах тағаланың құзыретіне жететін еді бір ұлт етіп жаратуға бәрімізді. Алайда бәрімізді ұлт етіп жаратқан, сол үшін әрбіріміздің өзіміздің ұлттық киіміміз бар, әрбіріміздің өзінің жұмысымызға қарай киімдеріміз бар деген сияқты. Алайда шариғат бойынша талап, ең бірінші талап, ұятты жерің жабық, киімің таза, нәжістен, сондай болу керек. Ал енді ұлттық жағынан киінген кезде, расымен де қазір кейбір азаматтар міндетті түрде басында сәлде болу керек, міндетті түрде етегің ұзын, дізеге дейін түсіп тұру керек, намаз оқығанды өте ыңғайлы деп сөйтіп айтып жүреді. Алайда ол міндетті түрде деген сөз артық айтылған. Себебі ұятты жер жабық және киімі таза болса да біз сияқты сыртқы киіммен, жаңа қазақи киіммен жүрсе де болады. Алайда бізде қазір жастар осы жағында басқа ұлттың киімдерін киіп, солардың несін, соларға еліктеп жүр. Мысалы пайғамбарымыз саусалам үш киімді ұнатқан дейді. Қандай дейді? Изар, қамис және де басына киетін киім. Әр қашан сондай киімдермен жүретін дейді. Және де ақ түсін ұнататын дейді. Бірақ айтпайды қандай киім. Міндетті түрде арабтардың ақ киімі емес, өзіңіздің қарапайым ақ көйлекпен таза шалбар киіп сөйтіп жүрсең де ақ киімді ұнатады екен пайғамбарымыз деп, соның сүннетін ұстанып жүріп деп сөйтіп көрсетіп жүргенің өзі сүннет болып табылады. Сол үшін де біз ұлт болғасын, ұлттық өзіміздің құндылықтарымызды, өзіміздің ұлттық киімімізді киіп жүрсек, ол шариғатқа ешқандай қайшылығы жоқ. Сол үшін де бізде кейбір жастарға айтатынымыз, міндетті түрде жаңағыдай осы киімді кию керек деген ол өте қате нәрсе. Ең басты киіміңіз таза, хош иіс шығып, басқа адамдарға ұнамды болып жүрсеңіз, соның өзі жеткілікті негіз. Осы тұста ол азаматтар, былай қарасаңыз, осы елімізде жүрген азаматтар, тіпті кейбіреулер мына ауылдық жерлерде де жүреді. Бұл жалпы ақпаратты қайдан алады? Имамдар
Сіз айтасыз, жаңағыдай дәстүрді, сабақтастығын, дінді дәстүрмен байланыстырып уағыздаймыз деп. Жалпы бұл азаматтар ақпарат қайдан алып жатады? Осы ең бірінші біздің қазір әлсіздігіміз, мына жастардың ақпаратты, жаңағы сіз айтқан сияқты, олар біздің елімізден, есер Қазақстан мұсылмандар діни басқармасынан кәдімгідей ақпарат алатын болса, ол жердің уағызшыларын тыңдап, біз қай-қай уағызшыны алсаңыздар да, ешбіреуі басқа бір ұлттың киімдерін үгіттемейді. Қарапайым өзім қазақи киімдерімізді киіп, насихат айтып жатқандарын көреміз интернет желісінен. Алайда олардың тыңдайтындарын, өздерін тыңдайтын ұстаздары киімді үгіттемейді. Алайда уағызын қарап, соны қарап, үстіне киген киімін сол теледидардан қарап, соған еліктейді, соны киімін киеді. Алайда өздері біздің Қазақстанның айтып жүрген уағызшыларын тыңдамайды, шетел уағызшыларын тыңдайды. Осы жерде олар соларға еліктеп, сол шетел мысалы, ол пакистандық болса, ол пакистандық киіммен отырады ғой экран желісінде. А соны көріп тұрған жас ойлайды, осы ислам діні бойынша осылай киім жүру керек деп сөйтіп киініп алады. Сөйтіп ол үгіттемесе де оның сыртқы келбетіне қарап соны насихатын алады. Мына Өзбекстан елінде Балапан деген телеарна болған. Балапан телеарнасы Қазақстан мультфильмдерін көп көрсеткендіктен өзбектердің балдары қазақша сөйлеп кеткен ғой бәрі. Содан ол Балапан телеарнасы тоқтатқан. Демек балдарға да әсер етіп жатқан теледидар ол жастарға да қатты әсер етеді. Ал жастарға ол мына киімді ки, мына киімді кию болмайды деп айтпаса да өздеріне ұнамды жаңағы шетелдік уағызшын киіп отқан киім үрдісіне қарап соған еліктеп соның киімін киеді. Алайда шариғатты жетік білген адам білет, шариғат бойынша киім кию үлгісінде ешқандай айырмашылығы жоқ. Ең бастысы ұятты жерің жабық, киімің таза болса сол ең басты маңызды шарт екенін білу керек. Жастарымыздың мына киім кию үлгісі осы шетел уағызшыларын тыңдағандықтан болып отыр. Солардың киімдерін үлгілерін алып бейне бір бізде ғалымдар жоқ, тек ғалымдар сол Пакистан, басқа жер, араб елдерінде де сияқты. Алайда араб елінде ислам діні шыққанмен имам Бухари болсын, имам Матуриди, олар Өзбекстан және Орта Азияда шыққан ғалымдар, олар ислам дінін дамытқан ғалымдар. Демек ілім ол қайда болса да ілім ол. Қазақ болсын, басқа бір уағыз, бірақ оны тыңдаған кезде оған еліктеп жаңағыдай оның салт дәстүрі бойынша киіну ол негізі дұрыс емес шығар. Білімін алу керек бірақ. Осы жерде біздің көрермендерге назар аударатын мәселе мына әсіресе біздің жастар енді ойлап қалмау керек. Біздер мынау киім мәселе киімде емес қой. Киімнен бұл адам біздің жастарымыз неге ондай киінеді? Өйткені сол әлгі уағызшыны ішіне сіңдіріп алғаннан кейін соның бүкіл ішкі құрылысы, ойлау жүйесі солай болғандықтан ол ана киім соның жемісі ретінде сыртқа көрініп тұр ғой. Сондықтан біз дінді ұстанғанда да біздің өзіміздің ата-бабамыздың дәстүріне сай, болмаса осы заман талабына сай ол жаңа имам мырза айтқандай ол міндетті түрде бір елдің киімін киіп, енді ондай киме деуге де айта алмаймыз, бірақ міндетті түрде солай кию керек деп есептесе ол қате. Есептеп жүр ғой жастар. Болады әрине, өйткені енді қазіргі таңда осы заманның ыңғайына қарай дін ол орта ғасырға шақырмайды ғой дін. Дін сауаттылыққа осы заманға қарай өмір сүруге шақырады ғой. Сондықтан біздің жамағаттар да біздің көрермендер дұрысын бар. Осы жерде айта кететін мәселе кейде қоғам тарапынан осы имамдар да қазақтың салт дәстүрін дұрыс уағыздамайды, болмаса бұл сол орта ғасырдағы арабтың тарихын айтады деген де әңгімелер бар. Оны естігенбіз де. Бұл қалай, бұл жалпы шынында сондай ма, жоқ әлде бұл дұрыс түсінбегендіктен айтылған сөздер ма? Жалпы мына көпшілік қой, көпшіліктің көңілін табу қиын. Алайда біздің айтатын болсақ, мен өзім мешітте 13 жылдан бері жұмыс жасаймын, жұма уағызын айтамыз, насихат айтамыз. Бізде мысалы біздің жұма уағыздарымызда ең бірінші айтылатын нәрсе мақал мәтел. Кез келген уағыз бізде мақалмен басталады, кейін ақын жыраулардың өлеңдерін қосамыз жұмада, ең бірінші шартымыз. Одан кейін өзіміздің жаңағыдай ислам дінінде айтылған сүннет, Құран аяттарын оқып кете береміз.
на әрдайым жұмаға келетін адам ол біліп тұрат, имам қазір бірінші пайғамбарымызға Аллаға салават, Аллаға мадақ айтып, пайғамбарымызға салават айтып, мақал мәтелмен бастайтын білет. Ал жұмаға келмейтін адам ол біреуден естіп алады. Имамдар ешқашан олай айтпайды, бұлай айтпайды деп айтып жүреді. Алайда біздің Қазақстан мұсылмандарының басқармасының талабы бойынша дін мен дәстүрді міндетті түрде сабақтастырып айту керек. Оған қатысты да семинарлар болып, әрқашан бізге басшылық тарапынан бізге шарт қойып жатады. Міндетті түрде қазақ халқының бір несін айтып, жаттап, кәдімгідей қосып жүріңдер деп уағызымызға. Ал енді қазіргі кезде сондай бір сұрыстар естіліп жатыр, уағыз насихат айтпайды, айтса да араб елінің ниетін айтады деп. Расымен де арабты да айтамыз, бірақ ең бірінші біздің қозғайтымыз осы мақал мәтерлермен кезген насихатымызды осыған келіп ұштастырып айтып жатамыз. Yeah. Осылай айтамыз. Біз осы нәрсені біз халыққа жеткізгіміз келеді. Әрқашан бізде жаңа ақын жыраулардың, бұқа жырау, жаңағыдай Ахмет Яссауидің нелері көп қой бізде айтайық. Осының баршасын айтып, біздер ұштастырып, кешінші бізге жеңіл. Себебі кезген мақал айналып келгенде хадиске тіреледі. Кезген мысалы, өлі разы болмай, тірі баймайды деген қарапайым мақал. Осы бір сағат бойы уағыз айтуға жеткілікті бізге. Біз солмен бастаған жүн бізге. Ең бірінші осымен бастап, ары қарай сабақтастырып, барып, дінге апарып, тіреп, сөйтіп айтып жатамыз уағызды. Бұл сөздің өлі разы болмай, тірі баймайды дегенді де біреулер дінге қарсы деп түсіндіреді. Бұны қалай түсіну керек дұрысында? Өйткені қазір біздің көрерменнің арасында әртүрлі аудитория болуы мүмкін, соларға дұрыс түсінік қалыптасу үшін. Не, өлі разы болмайды, тірі баймайды деп бізде айтып жатады. Енді бұл жерде адам өлгеннен кейін қалай разы болады деген сұрақтар туады, бет жағын ойлаған адамға. Бірақ адам өмірден өткеннен кейін берзақ деген әлем бар. Ол жерде адам неде болады? Аллах тағаланың алдында жауапта болады. Кейін оған баратын сауап тек қана сауап барады, күнә жағының есігі жабылады. Енді тек қана сауап баратын жағы осы біздердің дұғаларымыз, нелеріміз. Кейін оған сауап барғаннан кейін кейбір ғалымдар айтады, оның қуанышы соншалықты, қуанғаны соншалықты, тіпті Аллаға тілек тілейді, дұға тілейді дейді. Я Раббым, менің ұрпағымды сонша бәледен сақта, апаттан сақта деп, сондай бір дұға қылады деген риуаяттар да бар. Осы мәселеде өлі разы болмай, тірі баймайды деген жаңа біздің мақалымыз келеді. Жаңа өліге біз дұға қылғаннан кейін, ол кісіге сауап барғасын, ол кісі сондай бір Аллаға разылығын білдіріп, нетіп, дұға қылып, өзін ұрпағына тілек тілейді. Кейін күнәһар біздер өмірде жүріп, күнә дұға тілейміз ол Аллаға. Сол біздің күнәһар дұғамыздан көрі өмірде берзақ әлемінде жатқан күнәсі есігі жабылған адамның дұғасы тез қабыл болады деп, ғалымдар оның дұғасы Алланың алдына жақынырақ деп сөйтіп айтқан. Сол үшін де жалпы адам өмірден өткесін, оған әрдайым сыртынан біз дұға қылу керекпіз. Ең үлкен олардың капиталы салихалы ұрпақ дейді. Неге десе, салихалы ұрпақ ол адамның сыртына Құран бағыштап, жаңа дұға тілеп отырады. Ол оның ары қарай сауабының көбеюіне себепші болады. Сол үшін де біз әрқашан өзіміздің өмірден өткен ата-бабаларымызды еске алып, дұға қылып тұрамыз. Кейін сол өлі разы болмайды, тірі баймайды деген қысқаша айтылған. Бірақ тереңірек оны тереңірек зерттеген адам түсінеді жалпы. Өлген адамның негізі оның артынан дұға қылу керек. Кейін ол да Аллах тағалаға жаңағыдай нетеді, тілеуін тілеп нетеді деп сөйтіп түсіну керек. Осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасынан салт дәстүрімізді мына дінмен байланыстырып насихаттау мақсатында бір әдебиеттер болмаса бір басқа да қандай іс-әрекеттер атқарылып жатыр жалпы? Бізде дін мен дәстүр деген негізі біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жеті бағыт бойынша жұмыс жасайды. Көбі ойлайды бізде тек қана екі бағыт, біреуі уағыз насихат, екіншісі қайырымдылық деп. Олай емес. Бізде қайырымдылық бағыты бар, оңалту бағыты бар, сонымен қоса дін мен дәстүр деген бағытымыз бар. Бөлек. Сол дін мен дәстүрге спорттық шаралар, ат жарыс көбіне Ақжайық ауданы көп өткізеді жаңағыдай. Кейін Сырым, Ақсай осындай спорттық асық ойнау, жаңағы қол күресі деген сияқты нәрселерді көп өткізеді. Осындай кейін оның есебін біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына беріп, оның кәдімгі балдық жүйемен талқылап бізге нетіп айтып жатады. Сол сияқты дін мен дәстүр деген бағытымыз бар. Оның ішіне спорттық шаралар, ұлттық ойындар, неке мәселесі, отбасылық
семинарлар дейді. Осының бәрі соның ішінде өткізіледі. Соның аясында кейін есеп беріледі. Сол есептің аясында биыл 2022 жылы біз дін мен дәстүр, мен өзім осы облыс бойынша сол дін мен дәстүр бағытына жауап бердім. Жинақтады, көп деген шаралар өткізді, әсіресе сол Ақжайық және айтқан аудандар. Осындай шаралар өтіп жатады мешіттің төңірегі. А жалпы ағартушылық бағытта қандай жұмыс? Ағартушылық бағытында енді мақала жазу ғой, бізде мақала жазу, сонымен қоса дін мен дәстүр деген кітап бар, соның аясында викторианалық сайыстар өткізу, сол кітаптың аясында нелер өткізу, бірақ осы жағынан кішкене төмендеу, себебі кітап оқитын азаматтар өте аз. Көбіне қазір интернет жүйесінен қарағандықтан біздер онлайн сұхбат, жаңа дін мен дәстүр деген сияқты тақырыптарда онлайн сұхбат өткіземіз. Ортада үлкен РНТ мүшелері бар, Арман Қуанышбаев, Қабылбек, осы ұстаздар осылармен тікелей бетпе-бет онлайн уағыз өткізіп, кейін олар сұрақ-жауаптарға жауап беріп сөйтіп жатамыз. Сонымен қоса келе жатқан Рамазан айы бар, ертең Қадір түні бар, осы кездерде викториналық сайыстар өткізуіміз. Жаңа кітаптар аясында сұрақтар қойып, мақалды жалғастыр дейміз де, бір мақалдың басын айтамыз. Жастар қол көтеріп, соған жауап беріп, ұтыстар ойнатамыз. Осындай шаралар өтеді. Осы медресе бар бізде жұмыс жасайтын, сонымен қатар енді бүкіл мешіттердің айналасында сауат ашу курстары жұмыс жасайды. Осы курстарда енді белгілі классикалық тәжвид, хадис, сол жерде мынау дәстүр мен діннің сабақтастығы болмаса, сол бір-бір хадистерді дәстүрдің арасында талдау, мынау қоғамдағы өзекті мәселелер бар ғой, әлі күнге шейін жаңа талас тартысқа себеп болып жүрген жаңағыдай әртүрлі біздің сана ғасырлар бойы қалған жаңағыдай Құран оқыту болсын, жаназа, жаңағыдай ас беру, жаңағыдай келіннің сәлемін салу, басқа мәселелер, сондай төңіректе бір түсіндіру жүйелер өткізе ме осы біздің осындай аудиторияда? Негізі медресе шәкірттері, жалпы біздің медресеміз колледж статусын алды ғой. Колледж статусы оласын жоғары жақтан талап, қазақ тілі болу керек, Қазақстан тарихы болу керек, ағылшын тілі, спорттық нелер, сабақтар болу керек. Сол болу керек сабақтардың ішінде бізде арнайы сырттан келетін қазақша, қазақ тілінен беретін Алтай деген ұстазымыз бар деген сияқты сырттан келіп осы дәстүрге бағытталған сабақтары жүреді. Сонымен қоса біздің ұстаздарымыз осы дәстүрмен сабақтастырып сабақтар жүргізеді ғой. Оңалту барысында ертең мешіттерге барғанда осындай теріс ағым, басқа дәстүрлі емес ағымдағы азаматтар келіп осындай нәрселі айтқан кезде контраргумент дейді. Қарама-қарсы қалай жауап беру керек, осы нәрселерді үйретіледі. Бұрындары ондай нәрсе болған жоқ. Қазіргі кезде ол бізге үйрету міндет болып саналып тұр, себебі жастар ертең мешітке барған кезде көптеген жаңа дәстүрлі емес ағымдардың жаңа дәлелдері күштірек болып көрінуі мүмкін оған. Кейін сол жаққа өтіп кетіп, жаңа жастарымыз сөйтіп кетпес үшін оларды қаруландыру жаңағыдай сондай нәрселермен ақпараттандыру деген сияқты сондай арнайы нелер түсіндірмелер бар. Осы тұста Наурыз мырза, мынау егер бір бала теріс ағымға түсіп кетсе, жаңа біздің салт дәстүрімізге мүлдем қарсы, сондай ағымға, ағым өкіліне қандай насихат айтар едіңіз? Жаңағыдай біздің телевизияда онда біреудің туысы болар, басқасы болар, қалай бола біздің өзіміздің кәдімгі дәстүрлі бағытқа қайтарамыз? Жалпы мына дінге түскен азаматтың несі, ең бірінші дінге түседі ғой азамат, кейін оның алдында тек қана Құран мен пайғамбарымыздың сүннеті деген нәрсе тұрады, одан басқа нәрсе қабылдамайды бар мүлдем. Бірдеме айтсам болды, жоқ, ол сүннетте бар ма, ол Құранда бар ма деген сұрақ туады. Ол негізі ол бізде де болған, жалпы адам дінге түскесін сол пайғамбарға деген махаббат, Аллаға деген махаббат күштірек болып осы нәрселерді ғана қабылдайды. Ал енді ол азаматқа осы нәрсемен ғана айта аламыз. Мысалы Құранда аят бар, Хужурат сүресінде мынандай аят, дәстүр адамды ұлт-ұлт етіп жаратқан бір-бірлерін тану үшін дейді. Ал аятқа қарсы шықпайды ол кісі. Қарсы осындай аят. Пайғамбарымыздың оқиғалары бар, мысалы бір жерге барған кезде ана құрманың талдарын кеспендер өсе берсін дейді. Кейін сол құрмалар, сол талдар өсіп өздеріне оратылып өліп қалды. Кейін сұрайды, сіздер қайтып істейтін едіңдер дейді. Біздер мынаны қиятын едік дейді көктемде. А онда қиындар, бізден менен көбірек білесіздер ғой деп, сол дәстүр
дүниенің шаруасында ғорфқа тіреліп, сөз жерде қиуға рұқсат беріп, дейді. Сол сияқты кейбір мәселелерде ғорфтан да үкім шығарылатын сияқты жаңа жоғарыда айтылған мәселелерді айтып, пайғамбарымыз бен салауат сәлем және де Аллах Тааланың Құрандағы аяттарымен келтіре отырып, ол адамға түсіндіріп беруге тырысамыз. Одан өзге нәрсе қабылдамайды, себебі ол адамда тек қана екі нәрседен ғана кіреді оған ақыл. Қандай десе, сол Құран мен Сүннет. Ол білетіні сол. Ол Құраннан кейін ижма бар, одан кейін истихсан деген бар, одан кейін ғорф деген үкімдер бар деп айтсаң, ол түсінбейді, оған тереңірек үңілмеген, оны білмейді. Оған тек Сүннет пен Құран керек. Ал солмен ғана айтсаң ғана, ана кейбір жастар түсініп жатады, түсіндім. Деп жаңа мақалмен келтіріп неткенде орнына келіп жатады. Олар кейде дастурды былай тұрғанда масхабтың өзінде қабылдамай жатады. Иә, масхабтың өзінде қабылдамайды. Бейне бір масхаб бір ойдан дін шығарды деп ойлайды олар. Сондай түсінікпен жүреді. Бір масхаб келді де аспаннан түсіп жаңадан бір дін шығарды деп ойлайды. Ол ойламайды. Масхаб мына діннің ішіндегі түсіндіру тактикалары, дінді түсіндіру бізге жеткізу жүйесі екенін білмейді. Ол ойлайды. Масхаб деген бір Ханафи деген бір Абу Ханифа деген бір ғалым болған, сол ойдан бірдеме шығарған деп сөйтіп түсініп тұрады. Оған түсіндіру керек. Университеттің ішінде факультеттер болады ғой. Сол сияқты ислам бір университет, оның ішінде факультеттер бар. Қандай? Ханафи масхабы, Шафиғи масхабы деген факультет. Қай факультеттен оқын келеді өзің қарайсың. Бірақ оның бәрі айналып келгенде үлкен бір университет исламды түсіндіреді деп сөйтіп түсіндіріп жатамыз енді қарапайым тілмен жастарға. Түсінетіні бар, түсінбейтіні бар. Ал ата-аналары, туған туысқандары енді кейде діннен хабары жоқ болады ғой жалпы. Сондай жағдайда не істеу керек ондай өзінің балдары мен туған туысқандары? Егер де балдарыңыздан байқап жатсаңыз, дәстүрге қарсы шығу ең үлкен признактарының бірі, жас баланың діндегі дәстүрлі емес дінге түсіп кеткенін ең үлкен признагі дәстүрге қарсы шығып бастайды. Үйдегі қарапайым дәстүрлер бет сипау, жаңа үйге мамасы шелпек пісіп Құран оқиым десе, Құран оқуға болмайды, анау-мынау деп сөйтіп жүрген, демек оны да уже басталып жатыр жайлап, жаңа жігіттермен кездесіп, өзінше бір ислам дінін түсінуге тырысып жатыр. Жақында бір ата-ана хабарласты, балам домбыраға қатысып жүреді, қатыспай қалды, неге десе, дінде ондай жоқ екен деп айтады дейді. Мен сосын ол баламен жеке сөйлесіп, кәдімгідей дінде мынандай да пікірлер бар екен деп сөйтіп түсіндіріп, қолына дін мен діл деген кітапты ұстатып жібердім. Сол сияқты балаға түсіндіру жұмысын өзіңіз жеткізе алмаса ата-ана, онда осы біздер сияқты мешіттерге балаңызды алып келсеңіз, біз жақсы етіп балаңызды да ренжітпейтін етіп, сізді де дінге түсінікті етіп түсіндіріп береміз. Жалпы ислам діні кірген үй керісінше жадырап, жайқарып, жаңа ішке нұр кіреді дейді ғой, яғни нұр кіріп, керісінше отбасы сондай бір бақыттық неге түсу керек еді, алайда дінге түседі баласы, үй күңіреніп басталады. Үйде айқай шу басталады. Негізі ислам діні келген үй олай болмау керек. Ислам діні үй кіргеді ме, ол жерде нұр болу керек. Ол жерде тату тәтті жаңағыдай. Сондай өмір сүру керек. Сол үшін демек ол балада діни түсінікте кішкене проблема бар. Дінде проблема жоқ. Ана баланың діни түсінігінде проблема бар. Соны біз түсіндіруге тырысамыз. Көптеген отбасыларға көмегім тиіп, әр күнге шейін шайға шақырып, жаңағыдай рахметін айтып жатады ата-анасы. Мен көзімше жүреді балдары. Сол дінде намазын оқып, бірақ та бұрынғыдай емес түсінеді. Басында кішкене қатайып, нетіп жүрген, кейін кәдімгідей қарапайым, жақсы өмір сүріп жүрген отбасылар бар. Наурызымызға үлкен рахмет, енді уақытымызда таяп қалды. Шынында бұл өте өзекті тақырып, өйткені мынау кейде адамдар дұрыс түсінбей, кейбір нәрселер жоққа шығарып жатады. Сондықтан мына жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Ардақты ағайым, бізге берілген уақыт осымен мәресіне жетті. Шынайы өмірімізде ғибрат істеріміз көп болсын.